Бұл жалтарына ойсақ, жергілікті жердегі бұқаралық ақпарат құралдары бәсекеге қабілетті болу үшін білікті мамандар мен көзі қарақты оқырманның көңінен шығатын материалдар көп болуы тиіс. Сондай қаймақта теле және радио хабарлар тарату желісін дамыту қажет, яғни жаңадан теле арналар мен радио арналар ашу жайы өзекті. Цифрландыру ақпарат кеңістігін дамыту мәселесі облыс әкімі Нұрлан Ноғаевтың төрағалығымен өткен жиында көтерілді. Отырыста барлығы 6 мәселе қаралды. Елбасы 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты жолдауында цифрландыру мәселесіне баса назар аударуды тапсырды. Себебі қазір әлемнің даму тренді тікелей ақпараттық кеңістіктің дамуымен байланысты. Өркениет көшінен қалмау үшін соңғы жаңашылдықтарға бет бұрған дұрыс. Бүгінгі жиынның мақсаты да елбасы тапсырған межелі міндеттерді орындаудағы қауқарымызды зерделеу. Атырау ақпарат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директоры Баязи Абдешев медиа құрылымның атқарған жұмысымен жоспарларына тоқталды. Аталған серіктестік бұқаралық ақпарат құралдары саласында ақпараттық, полиграфиялық, баспалық қызмет атқарады. Ғасырға жуық тарихы бар Атырау және Прикаспийская коммуна газеттерінің жалпы таралымы 22173 дана. Қазір серіктестік ұжымы жастардың журналистика саласында шырауына үлес қосып жүр. Оған өткен жылы Халил Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетімен бірлесіп ашылған Атырау ақпарат медиа мектебі дәлел. Атырау ақпарат медиа серіктестігінің электронды бұқаралық ақпарат редакциясында барлығы 11 электронды ресурс бар. Оның екеуі облыстық газеттердің, жетеуі аудандық басылымдардың веб-сайттары болса, Атпресс ақпараттық порталы мен Атырау ақпарат қызы корпоративтік сайты облыстың ақпараттық саясатын жүргізуге өзіндік үлесін қосып отыр. Жиынға төрағалық еткен облыс әкімі Нұрлан Ноғаев бұқаралық ақпарат құралдарының бәсекелестік ортадағы үлесін одан бетер арттыру керектігін айтты. Мен сізге айтқанмын, Жасұлан Орағұлы, Атырау ақпараттың жалпы облыстық аудандық газеттердің алып отырған қаражаттарын тапсырыстарды азайту керек. Бұлар өздері бәсекелестік ортада күндерін көру керек. Ол үшін істеу керек. Мамандар білікті болу керек. Оқырманды қызықтыратын тақырыптар болу керек. Қазір аудандардан көбіне Жылой ауданынан көп түсет шағым. Жылойдың аудандық газеті бұл газет емес, бұл көңіл айту, садақаға шақыру, ас беруді шақыратын газет болып кетті деген. Көрерменге тың жаңалықтарды жедел жеткізуді мақсат еткен өңірдегі электрондық бұқаралық ақпарат құралдарының тағы бірі Атырау телеарнасы. Тауық жылын тарихы терең телеарна табысты аяқтады. Телеарна сайтын пайдаланғандар саны 1 миллион адамға жетіп, 14 облыстағы филиалдар арасында бірінші орынды иеленді. Тәулігіне 14 сағат хабар тарататын арна облыс аумағын толық спутниктік байланыс арқылы қамтып отыр. Түйткілді мәселелерді қамтыған хабарлар саны да толықты. Студиялық хабарлар саны жалпы 24. Интерактивті хабарлар, яғни тікелей эфирде көрерменге берілетін хабарлар, олар 10 жаңалықтарды қосқанда. 2016 жылы 4 хабар ғана болған. Аудандар мен материалдар алу 40%-ға өсті. Аудандарда қосымды тілшілеріміз, операторларымыз бар, солар арқылы аудандарда, ауылдардағы ақпарат бізге жедел жетіп отырады. Кезек қазтелерадио акционерлік қоғамы Атырау облыстық телерадио хабарларды тарату дирекциясының басшысына да жетті. Қазақ телерадио Қазақстан Республикасындағы телерадио хабарларын тарату саласындағы ұлттық оператор. Акционерлік қоғамның 2011-2021 жылдарға арналған стратегиялық бағыты айқын. Яғни эфирлік цифрлық хабар таратуды енгізу үшін инфрақұрылымдарды дайындау. Жергілікті жердегі халықты 2021 жылы эфирлік цифрлық теледидармен қамту деңгейін 95%-ға жеткізу. Жергілікті билік орындарын бірлесе отырып, аналогтық жүйелі өшіргеннен кейін кадрлық мәселелерді мемлекеттік жол картасы бағдарламасы арқылы шешу деп. Біздің аналогтық телеарналар 45 стансаның түгелдегі жарлығы өшіріледі. Енді оның орнына 17 станса қосылады. Сонда көптеген мамандар біздің жұмысшы қызметкерлер бос қалады. Сол мәселені, жұмыссыздық мәселесін шешу мәселесін біз алға тартып қойып отырмыз. Енді билік органдарымен бірге шешуге. Ол енді алдағы уақыттың үлесі 2019 жылдан бастап, 2-ші жылдан бастап шешуге тура келеді деп ойлаймыз. Бұдан бөлек отырыс барысында байланыс және ақпараттандыру инспекциясының және Қазпошта акционерлік қоғамы Атырау облысы бойынша филиалының атқарған жұмысы тыңдалып, кең жолақты интернет жылдамдығын арттыру жайы да сөз болды. Индира Меркенқызы, Артур Ботпанов, жаңалықтар қызметі.